Итак, внимание, представление бойцов. Синий угол октагона. Бойцу 24 года, рост 178 сантиметров, вес 61,2 килограмма. Мастер спорта по ММА. Призер Ирана по ММА. Призер Тегерана по ММА. Профессиональный рекорд 4 победы, 0 поражений. Из Ирана Саед Али Асли. Его визави. Красный угол октагона. Бойцу 28 лет. Рост 170 сантиметров. Вес 61,2 килограмма. Мастер спорта по ММА. Призер мира по ММА. Чемпион Европы по ММА. Профессиональный рекорд 6 побед, 0 поражений. Из Бахрейна Магомед Идриса. Рефери в октагоне Дауренбек Джакаев. Жонглер, ережені білеміз, бұзбаймыз. Скесі артқа қостасаңыз. Саед Али Асли, Магомед Идрисов. Аса жеңіл салмақ, яғни 61,2 келі. Бұрын соңды жеңіл көрмеген қос спортшы. Бүгін екеуінің біреуінің рекордында жеңіл пайда болады деген сөз. Жалпы бұрын соңды жеңілмеген спортшылардың өнерін тамашалау өте бір. Әсіресе бір-біріне қарсы. Алғаш қырау. Жақсы лоу киктен бастап отыр бірден Идрисовты. Жауабын қайтарды, бірден күреске ұмтылды Идрисов. Еш қиындықсыз тейкдаун жасай алды. Гард позициясын қысып ұстады бұл жерде Асли. Қазір Идрисов барынша ыңғайлы позиция іздеуге тырысатын болады, бірақ көріп отырсыздар, қазір қарсыласының ішіне көп соққы жасауда, кеудесіне, ішке қарай. Өте жақсы, әзірше барлығын дұрыс жасау отыр. Бұндай соққылардың қатты ауыр емес екенін түсініп отырмыз, бірақ бір жерден ұра берсе әрине, әсіресе ішке жасалған соққылар спортшының кейін демалуына қиыншылықтар тудырады. Бір минуттай уақыт артта қалды. Жалпы Магомед Идрисов шамамен осындай стилде өз жекпе-жектерін өткізеді. Өте көп күресетін, күреске көп көңіл бөлетін, партердегі жұмысқа көп көңіл бөлетін спортшы. Бұған дейінгі жекпе-жектерінде көрген болатынбыз. Магомед Идрисов. Және бір қызығы, қылқындыру ауырту әдістерін іздемейді. Ground and pound, яғни соққы жаудыруға тырысады. Және уақыты, егер мүмкін болып жатса ғана қылқындыру не ауырту әдісін жасайды. Көбінесе әрине техникалық нокаутпен жеңіске жетеді. 6 жекпе-жектің біреуінде ғана қылқындыру әдісімен жеңіске жеткен екен. Міне қазір біртіндеп қарсыласын гардын айналып өтуге де жақын қалды. Халгард. Ирандық спортшы әрине партерде жаңғы Халгардты ұстау әдісінен ақ байқауға болады. Партерде тәжірибесі аздау әрине. Идрисовке қарағанда күресте тәжірибесі аздау, деңгейі төмен. Оны бірден түсінген Идрисов өзіне ыңғайлы мәнерде жекпе-жек өткізуде. Иә, керемет сондай бір белсенді жекпе-жекте болмайды. Міне қазір бірақ көріңіздер ме, шынтақпен қандай соққылар жаудыруда. Ал бұндай соққылар өте қауіпті қазір. Міне. Қазір қолмен шпұршы әдісін жасау мүмкін Идрисов. Иә, өз дегеніне жетті. Қазір қылқындыру әдісін орындай бастайды. Ирандық спортшының бір ғана қателігі және сәл ғана жақын қалды берілуге. Иә, болды.
қолмен үш бұрыш әдісі жоғарыда айтқандай өз еркімен қылқындыру не ауырту әдісін іздемейді. Идрисов қарсыласының қателігін көрген кезде ғана пайдаланып, міне соны тағы бір мәрте Идрисов дәлелдеп отыр. Ирандық әу баста қарсыласының басын олай ұстамау керек еді. Қателік қайда жатты? Міне қарсыласы өзінің сол қолы қарсыласының мойнының үстінде қалып қойғанның кесірінен қазір міне осындай керемет қылқындыру әдісіне тап болды ирандық спортшы. Ал Магомед Идрисов өзінің рекордын 7-0-ге жеткізіп отыр. Октагон аясында үш жекпе-жек өткізіп, үшеуінде де жеңіске жеткен. Итак, друзья, в первом раунде на 3-й минуте 17-й секунде удушающим приемом победу одержал боец из красного угла октагона Магомед Идрисов! Магомед свою победную серию продлевает, у него 7 побед, не знает он поражений и... Я думаю, он может уже, наверное, через бой заявлять о своих чемпионских амбициях. В этом поединке он очень четко отработал, там, несмотря на то, что у него, по-моему, у самого там рассечение было, по-моему, даже на голове кровь довольно так прилично бежала. Но, тем не менее... Ни на секунду он там не заставил усомниться в своей победе и, в конце концов, оппонента своего заставил сдаться досрочно. Ну и у нас впереди следующий поединок главного карта. А пока посмотрим, как Идрисов разбирался со своим соперником. И очередная досрочная победа на этом турнире.